Армысыздар, құрметті тыңдармандар. Эфирде Дара тұлға бағдарламасы. Жүргізуші мен Лаура Ерланқызы. Бүгінгі Дара тұлға бағдарламасының басты кейіпкері Сэм Уортингтон туралы біз сіздерге осындай мәлімет береміз. Бірақ Сэм Уортингтон туралы мәлімет бермес бұрын біз оның қандай фильмдерге түсті, қай фильм оған атақ алып келді, қай фильмі өте терең мағыналы, сол фильммен режиссер да, актер да не айтқысы келді, осы жөнінде қызықты мәліметтермен бөлісетін боламыз. Сэм Уортингтон ол австралиялық актер. Өзінің актерлық шеберлігін Сидней қаласында ұлттық өнер институтында тәлім алды. Ол Джеймс Кэмеронның Аватар фильмінде, сондай-ақ Терминатордың құтқарылу бөлімінде, Қырда атты фильмде және де Хижина атты фильмде басты рөлдерді сомдаған болатын. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Ендеше көрермендер, Хижина атты фильмді көрмегендер де бар, көргендер де бар. Хижина атты фильмде басты кейіпкер Сэм Уортингтон, яғни сол рөлді сомдаған актер нені айтқысы келді? Режиссер адам баласына қандай дүниені ашып бергісі келді? Міне осы жөнінде. Фильмнің бас кейіпкері бала кезінде алған жан жарақаты бар жігіт ағасы. Ол өзінің өткенін ұмытқысы келеді. Содан бері барынша бүгінмен ләззат алғысы келеді. Ел қатарлы өмір сүреді. Отбасылық жағдай да жаман емес. Сүйікті жар, қамқор әке. Алайда күндердің күнінде кейіпкердің өмірінде үлкен қайғы орын алады. Ол өзінің кенже қызынан айырылады. Арада қанша уақыт өтсе де, зұлымды кінәлау өз алдына кейіпкер өзін кінәлау сезімнен арыла алмайды. Сөйтіп жүргенде оған бір хат келеді. Хат жазушы кездесуге шақырады. Ал кездесетін жері қызы қайтыс болған жерде екен. Хат жіберуші Құдай дейді. Бұл мазақ па деп кейіпкер өте бір терең ойға ойланып қалады. Бірақ хат иесі табылмайды. Кейіпкер көлікке мінеді де әлгі жерге барады. Міне, осы тұстан бастап фильмнің шынайы тұсы аяқталып, ертегіге жақындау тұсы басталады. Енді қарап отырсаңыздар, кейде адамның өмірінде өңім бе, жоқ әлде түсім бе деген бір жағдайларға тап болады. Кейде сол түсінде көріп жүрген аян, ол өте бір ерекше аян болады. Бірақ ойлайды, неге бұл аян ерекше болды? Солай көрген түсін ол бір шама уақыт бойы ойынан кетпейді. Қарап отырса, кейінгі сол көрген аяны оның өмірінде өте сондай бір өз-өзін тануға, арпалысуға алып келетін түстерінің бірі болады. Кейде адамның өмірінде сол жаңағы мен айтып кеткендей өңім бе әлде түсім бе деп тұрады ғой, сол жағдайларға тап болғанда адамның өмірі 180 градусқа өзгеріп кетеді. Сол сияқты осы жерде кейіпкер де, яғни осы хат жазушы Құдай деп жаңағы қызының өлген жеріне апарады ғой. Апарса, ол ойлайды кейіпкер, мен сол қызыма зұлым жасаған адаммен тап болатын шығармын. Бәлкім Құдай мені сол жерге сол зұлымдықты жасаған адаммен кездестіретін шығар деп сондай ойға барған болу керек. Бірақ қараса, бір тірі жан жоқ. Міне содан кейін оның өмірі өзгере бастайды. Ал хатты жіберген шынымен де Құдайдың өзі болады. Ол жаны қиналып жүрген пенденің жанын емдемек болады. Ал пенде болса, емделудің жолын таба алмай жүрген, сондай табалмай жүрген жандардың бірі болады. Ары қарай кейіпкер өз-өзін тану мен өзінің жан дүниесімен арпалысу сахналары басталады. Ол өзінің дегеніне жетті ме, жоқ әлде жетпеді ме? Сіздер Хижина атты фильмді көру барысында өздеріңізде ой түйіндей аласыздар. Тағдыр адамға түрлі сынақ береді. Сол сынақтардан өту үшін адамның ішінде түрлі әсерлер жиналады. Өкінішке қарай ол әсерлер жағымсыз әсерлерге толы болады. Бірақ
адам түбегейлі жақсы болып өзгергім келеді, осы жағдайды өзгерткім келеді, өмірімді өзгерткім келеді дейтін болса, әрине сол жағдайдан құтылуға, сол адамдарды кешіруге, сол адамдарды жіберуге, сол жағдайды толығымен Құдайдың қолына табыстауға, яғни өзі ең алдыменен шешім қабылдау керек. Бізге жаратушы Құдай ол ешқашанда адамға сен мынаны жаса деп жаңағыдай еркінен, адамның еркінен тыс өзінің жаңағы өзін былай тықпаламайды. Ол керісінше таңдау еркін береді. Ал ары қарай сол ауыр жүкпен, жағымсыз әсерлермен жылдар бойы жүргім келеді. Мен ешкімді кешіре алмаймын. Менің оған қауқарым да жоқ, күшім де жоқ. Онымен арпалысқым да келмейді деген сияқты сондай ауыр жүкпен өмір сүрсе, ол жылдар бойы ауыр жүкпен өмір сүреді. Ал жоқ, мен өмірімді түбегейлі өзгерткім келеді. Мен сол адамды кешіргім келеді. Сол ситуацияны жібергім келеді дейтін болса, әрине оның түбегейлі өзгеруіне ең бірінші адам баласы өзі шешім қабылдау керек, және соны өзгертуге Құдайдың көмегімен, сөздеріменен ол өзінің өмірін өзгертуге жаңағыдай үлкен жаңағыдай өз-өзіне көмек алып келе алады. Құрметті тыңдармандар, ендеше осы «Хижина» атты фильмде ойнаған актердің қысқаша бір өмір баянын айтып кетейін. Сэм Уортингтон ол австралиялық актер, мен жаңа эфир барысында айтып кеткен болатын. Ол «Аватар», «Титандар шайқасы», «Терминатор» фильмінде құтқарылу бөлімінде ойнаған, және Джеймс Кэмеронның «Аватар» фильмінде жаңа ойнап кетті. Сол сияқты қырда атты киноленталарда басты рөлді сомдаған актерлардың бірі болды. Және ол Сидней қаласында өзінің актер шеберлігін жаңа оқып шыққан, және де 2006 жылға дейін ол Австралияда жаңа түсірілген сериалдарда бас рөлдерді сомдап, сол Австралияда өз елінде әйгілі актерлардың бірі болды. 2002 жылда голливудтық фильмдерде бас рөлдерді сомдай бастады. Ал 2007 жылы Сэм Уортингтон ол Джеймс Кэмеронның «Аватар» фильмде Джейка Саллидің рөлін сомдап, осы рөл оған одан бетер бүкіл әлемге жаңағыдай атағы жайылып, әйгілі актерлардың бірі болды. Ол қазірдің өзінде екі қыз бір ұл тәрбиелеп отырған актерлардың бірі, қамқор әке, сүйікті жар, және отбасылық жағдайда жаман емес. Міне осындай қысқаша мәліметті бердім. Енді бұл жерде білесіздер ме, әр көрермен өзі сол бір сүйікті актерлардың фильмдерін көрген кезде белгілі бір фильм адамға бір сондай қатты әсер етеді. Мысалы, осы «Аватар» фильмде, «Қырда» атты фильмді көргенде, «Титандар шайқасына», «Терминатордың құтқарылу бөлімінде» ойнаған кезде, бірақ сол фильмдердің ішінде маған «Хижина» атты фильм өте қатты әсер етті. Неге десеңіздер, өйткені әр адамның өмірінде жағымсыз әсерлері болады, ішкі жан дүниесі соған толы болады. Бірақ сол фильмде неге ол сол жаңа кенже қызынан айырылып қалды ғой енді. Сол кенже қызынан айырылып қалған сәтте ол сол қызына зұлым жасаған адамды кінәлаудан бұрын ол өз-өзін жегідей жеді. Мен кіші қызымды құтқара алмадым, мен оған өзімнің қамқорлығымды көрсете алмадым деп жылдар бойы осылай жаңадай өзін өте қатты тежейді, жегідей жейді деп айтсақ та болады. Міне, бірақ сол «Хижинаға» алып келген кезде, яғни лашықтағы бір үй, сол кезде алып келген кезде оның өмірі күрт өзгеріп, фильмде жаңа айттым, бір соңы ертеге ұқсас жағдай болады. Бірақ ол ертеге ұқсас емес, оның өмірінде Құдай сөйледі. Оның көптеген сұрақтарына Құдай барынша жауап беруге тырысты. Барынша жауап беруге емес, жауабын берді, толықтай берді. Осы «Хижина» атты фильмді көрген көрермен сіздерге айтқым келетіні, көріңіздер. Бәлкім сіздердің өміріңізге шынымен де үлкен бір өзгеріс алып келе ме, жағымды әсер алып келе ме, қуантарлық
ой тастай ма, мен білмеймін, оны шешетін өздеріңізсіздер. Ал мен, жүргізуші Лаура Ерланқызы, сіздерге осындай пайдалы фильмдермен және сол фильмді ойнаған актерлардың өмірбаянымен бөлісетін боламын. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.